Өзімді таныстыра кетсем, Айтекебе атындағы орта мектептің 10 сынып оқушысы Тугай Василь. Бүгінгі жобаның тақырыбы экологияны сауықтыруда адам денсаулығының маңызы. Жұмыстың мақсаты экологияны тиімді пайдалану және қорғау, экологияны зиянды факторлардан аластау, адам денсаулығына кері әсер тигізетін заттардың көзін жою. Бүгінде зерттейтін жеріміз ол менің туып өскен жерім Жәлма ауылы. Орталығы Жәлма ауылы, халық саны 4053 адам. Жер көлемі 3743 гектар. Әкімшілікке Жәлма ауылы, Маятас, Қызылдихан, Ақтам елді мекендері қарайды. Бірінші кіріспеден бастайық. Кіріспе адам экологиясының проблемалары. Жалпы адам экологиясы антропоэкология, биосфераның және адамзаттың топтары мен жеке тұлғалардың өзара қарым-қатынасындағы орта заңдылықтарды зерттейтін ғылым саласы болып есептелінеді. Адам экологиясы адамның жеке басының қасиеттерін жетілдіріп, өзіндік болмысын қалыптастыру, қорғау туралы пән. Жалпы адамзат баласының соның ішінде этностардың өсіп-өніп таралуы туралы ғылым саласы. Бізде негізгі бөлім экологияны сауықтыру адамды сауықтыру. Қазақтар тумасынан табиғатты сүйіп өскен, қоршаған ортаға деген ілтипатпен қараған халық. Бұған күні кешеге дейін туған өңіріміздің табиғатының таза болғандығын айтсақ та жеткілікті сияқты. Бірақ та ғылыми техникалық революция болды. Көптеген көп тонналық өнеркәсіптер іске қосылды. Яғни экология нашарлады, ауа ластанды. Өзен көлдер бүлініп, жайылымдардың топырағы тілініп, қоршаған орта нашарлап кетті. Қазіргі таңда экологияны сауықтыру шаралары өте көп жүргізілуде. Одан нәтиже де шығып жатыр, кейде шықпай жатыр. Жалпы барлығымыз экологияны сауықтыруға атсалысуымыз керек. Ол үшін балалар бақшасынан бастап мектептерді, жоғары оқу орындарында адамдардың табиғатқа, қоршаған ортаға деген көзқарастарын өзгертіп қалыптастыру керек деп ойлаймын. Келесі қозғалатын тақырып топырақтың құнарлығы, яғни қазіргі таңдағы топырақ қандай. Бізде Жәлма ауылындағы топырақ аса қатты құнарлы деп айта алмаймын, өйткені бізде құрғақшылық жиі болады, жаңбырлы маусым аз болады, аз мөлшерде болады. Жалпы топырақ эрозиясы, эрозия заңдылығы, эрозия факторлары деп бөлінеді. Топыраққа тоқталсақ, жердің өсімдік өсетін үстіңгі қабаты, өсімдіктердің, жануарлардың, климат жағдайларының және адамдардың әсерімен өзгерген жер бетінің үстіңгі борпылдақ қабаты. Жалпы топырақ бойында құнарлық қасиеті көп, яғни мол деуге болады. Яғни өсімдіктерді сумен, басқа да қоректік элементтермен қамтамасыз етеді. Жалпы топырақтану ғылымының негізін орыс ғалымы Докучаев қалады. Оның Петербургте басылып шыққан «Орыстың қара топырағы» атты еңбегінде топырақтың дұрыс анықтамасы, оның қасиеттері туралы ғылыми негіздер түсініктер берілген. Келесі қарастырылатын тақырыптардың бірі ол ауызсу мәселесі, яғни ауызсудан. Нашар ауызсудан бүгінде көп таралып отырған дерттің бірі бүйрек аурулары. Деректерге сүйенсек, бүйрек ауруларының көрсеткіші соңғы 5 жылда 3%-ға өскен. Дәл осы сапасыз судың салдары күрделі емді қажет ететін ауруларға шалдықтырады. Адам ағзасының 60-70%, ал балалар ағзасының 80% судан тұратынын ескерсек, таза суға жарымай отырған ауыл тұрғындарының саулығын пайымдай беріңіз. Судың ластығы ағзада бірден сезілмейді. Жылдар өте келе әр жеріңіз ауыратын болады. Буын аурулары, бауыр, жүрек, қан тамыр ауруларының басым бөлігі сапасыз су құрамындағы элементтерге байланысты. Сондықтан суды тұтынар алдында міндетті түрде оны тазартып ішу керек. Қорытынды бөлім. Ауылдық жерлерді эколог мамандармен қамтамасыз ету, экологиялық алапат жерлерден шығып жатқан ауруларды санын азайту, ауыз судың құрамындағы организмге пайдалы құнарлы заттардың мөлшерін арттыру. Оттекті көп болып, көмірқышқыл газын көбірек сіңіретін өсімдіктер санын көбейтуді жүзеге асыру қажет. Осыларды орындасақ, нәтижесінде адам денсаулығы нығаяды, экологиялық аурулар азаяды, салауатты өмір салты пайда болады. Жалпы біздің ауылда да экологияны сауықтыру шаралары жиі өтеді. Солардың бірі мектеп алдын көгалдандыру, яғни мектеп алдына бос жатқан жерлерге жүздеген ағаштар мен түрлі гүл тұқымдарын егу. Солардың бірі алдыңғы көктемде, яғни бізде мектеп артына 100 ағаш егілді. Қазір олар бүршіктеніп өсіп тұр. Бірақ тек біздің ауылдың ауа райының қолайсыздығына байланысты баяулауда. Менің ойымша, әр адам тіпті болмаса да мектебінің алдын бір табиғатқа тетінде үлес қосса да, бір ағаш шексе де табиғатқа пайдасын тигізу керек деп ойлаймын.
назар койуп тыңдагандарыңызга рахмет.